Reddit қолданушылары қандай заттар кішкентай кезімізде күшті болып көрінгенімен өсе келе олай емес екенін түсіндің. Видеоны бастамастан бұрын TikTok профилге кіріп, біздің YouTube арнамызға өтіп, подписаться етуді ұмытпа, қазақ тілін бірге дамытайық. Ақша, бала күнінде $5 маған $1 миллион сияқты болып көрінетін. Қазір маған $2000 төлейді, бірақ ол ештеңеге де жетпейді. Бала күнінде біз әртүрлі көлшіктегі суларға шомылатынбыз. Қазір сол көлшіктерге қарасам, жүрегім айниды. 1-2 күн бұрын бала кезімде шомылған көлшіктің жанынан өттім. Қазір оның көлшік емес, балаута екенін түсіндім. Өйткені оның не ағысы, не су келетін жер жоқ, сондықтан өте лас. Сол суға түсіп, өзіме ауру тудыратын бактерияларды жұқтырып алмағаныма қуанамын. Кішкентай болғанда мен офис туралы ойнағанды ұнататын едім. Қағаздарды әрі-бері жинап, шынымен жұмыста отырғандай болатынмын. Ал қазір офиста жұмыс істеймін және бұл өте нашар жұмыстардың бірі. Мен де бала күнімде солай ойнайтынмын. Қағаздарды құжаттарға қол қойып жатырғанда шимайлайтынмын. Сол кезде бұл маған өте керемет жұмыстай көрінетін, ал қазір түсіндім, бұл өте нашар жұмыс. Ақша табу. Ақша тапқан күшті, әрине жұмыста болған, бірақ бір жаман жері тапқан ақшаңды қалаған жеріңе жұмсай алмайтының. Макдональдстағы тамақтар. Кішкентай кезімде біздің отбасымыздың жағдайы онша емес болды. Сол кезде мен Макдональдс, KFC сияқты жерлердің тамақтары бай адамдарға арналған деп ойлайтынмын. Қазір мен ол жердегі пайдасыз тамақтарға қарағанда ресторандардан дәмді әрі пайдалы тамақ жеуге тырысамын. Биік өкшелі туфлилер. Жоқ, олар жақсы әрине, бірақ өте ыңғайсыз. Кішкентайымда мамамның туфлилеріне қарап, тезірек бойжетіп осыларды кисем екен деп армандайтынмын. Кейін уақыты келгенде оларды кигеніме қатты өкіндім. Жаңа жыл. Бала күнінде күшті болатын, қазір жек көрем. Он күн бұрын мен үшін күшті мейрам болатын, ал қазір уақыт өте өзіңнің қартайып бара жатырғаныңды сезесің. Сол үшін маған туған күн ұнамайды. Түнімен ұйықтамау. Кішкентайымда түнде ұйықтамай ойындар ойнайтынмын. Қазір өскен соң 1-2 сағат ұйқыға зар болып қалдым. Және де көптеген ауруларға шалдықтым. Тезірек ер жету. Қазір сол бала кезге оралғым келеді. Еш уайым қайғы жоқ. Дисней. Бұрын бұл сөзді естігенде, вау, керемет мультфильмдер, ханшайымдар, сиқыр әлемі деген нәрселер көзіме елестейтін. Қазір авторлық право үшін соттасып жүрген басқа компанияларды есі сатып алып және сатып жүргендер елестейді. Кішкентайымда достарым көп болған күшті деп ойлайтынмын. Ал қазір көп емес, сапалы болу керек екенін түсініп жатырмын.